сәлеметсіздер ме оқырмандарым каналыма қош келдіңіздер бүгінгі видеода квал тестте кездесетін тарих пәніндегі тест тапсырмасын талдайтын боламын бұл тест сәуір ә, айында келген болатын осы тест тапсырмасымен дайындалсаңыздар болады он нұсқа бір нұсқада 70 сұрақ мен бүгінгі видеомда бірінші нұсқаны талдайтын боламын каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар және де достарыңызбен әріптестеріңізбен бөлісіңіздер Мәтіні, бірінші нұсқа мәтіні ұжымдастырумен бірінші дүниежүзілік соғыс бірінші сұрағымыз елгі адамдар микролиттер ұзындығы бір екі сантиметрлік ұсақ тас құралдар жасауды үйренген дәуір кейінгі палилит қаңғылар кейін осы қанаттың құрамына қосылды түрік қаңғылар туралы алғашқы деректер кездеседі біздің заманымыздан бұрынғы екінші ғасыр біздің заманымыздан бұрынғы жүз шылы бесінші жылы юджи бір біржолата жеңген ел ғұндар мұрагерлер тәрбиелеу үшін арнайы қамқоршылар тағайындалды атабек қытай деректері бойынша түркілер мекендеген тау алтай тауы биліктің қосарлы немесе тең құқықты қосарлы жүйесі қалыптасқан мемлекет қарахан тарих ғылымында ұлы жібек жолының тұрақты жұмыс істей басталуы деп есептелді біздің заманымызда бұрынғы екінші ғасырда тоғызыншы сұрақ мың екі жүз он сегізінші жылы отырар қаласын қоршаған шыңғысхан ұлдарының бірі шағатай оныншы сұрақ ақ орда аумағының бір біртіндеп қалыптасып кеңеюіне ықпал еткен жағдай алтын орданың әлсіреуі 11 бірінші сұрақ шыңғыс хан шығыста амурдан басап, амударияға дейінгі аумаққа өз билігін орнатты мың екі жүз жылы он екінші сұрақ он бесінші ғасырдың соңына қарай қазақтар мен моңғол және де шайба арасында күрес жүргізді сырдария бойында қалалар үшін 13 үшінші қазақ сөзі толықтай қазіргі қазақ халқының атауына айналды бұл ұрысхан ұрпақтары тұсында он төртінші сұрақ он алтыншы ғасырдың бірінші жылдығында қазақтар қарсы бағытталды. сырдария бойында қалаларды қиратуға келесі он бесінші сұрақ мың жеті жүз жиырма сегізінші жылы қазақ жасақтары ірі жеңіліске жеткен шайқас бұланты шайқасы аға сұлтандыққа шыққан тегі шыңғыс әулеті емес адамдар да сайлана алатын болды мың сегіз жүз елу төртінші жылы мың сегіз жылы сырдария мен жетісу облыстарының басқару туралы уақытша ереже қол қойылды екінші александр мың тоғыз жүз сегіз жылдары ұлтты орыс қазақ халқының мүдделерін қорғаған мемлекеттік дума депутаттары серделенков мен склад зубов он тоғызыншы сұрақ мың тоғыз жылдары көршілес республикалар мен шет елдерге қоныс аударуға мәжбүр қазақтар саны бір жарым миллион әлкей марғұлан туралы әкесінің ұқпалы мен бала кезінде араб парсы тілін қызыға оқып хафиз сағди науаи өлеңдерін жатқа айтқан айтаып келді қаныш сәтбаев 21 бірінші сұрақ мың тоғыз жүз отыз бесінші жылы қазақстанның өткені деректер мен құжаттары атты кітапты жарық көрген көрнекті тарихшы ғылым асфендияров днепр үшін шайқаста қазақтарда арасында ең жас кеңес одағының батыры атанды елеусізов 1998 тоғыз ресейлік батыр және қазақстанның халық қаһарманы атағы берілді Бесек мың 1960 қарай солстық қазақстанның ауылшаруашылық алқапы осы елдің бүкіл ауыл арқасында тең болды францияның кеңес аумағы кеңес қоғамы саяси жүйенің сипаты белгілеріне жатпайды Нарты экономиканы дамыту Моз қысқа уақытта жербетін бетін үші рет басып ерген біздің заманымыздан бұрынғы он үшінші мың жыл осы аймақтың шекарасының ауысты артика шыңғысханның моңғолияны мекендеген тайпалардың біріктіруімен байланыстырылатын тайпалар найман керей меркіт он сегізінші ғасырда халық қасірет белдеуі деп атанған әскери шеп горкайы мың сегіз жүз алпыс жеті мың сегіз жылар реформа бойынша әскери билікте азаматтық билікте болды генерал губернатордың қолында алдын ала көздемеген төтенше шығындар жұмсауға тура келгенде тез жиналады салықтыр бұл қара шығын америкалық үндістер өздерінің рулары мен тайпаларының атады аю бұғы бүркіт өз тәуелсіздігіне ұзақ жылдарға созылған қарулы күрес нәтижесінде мың тоғыз жүз қырық тамызда қол жеткізді индонезия португалдық отарлар жасыл мүйіз аралдары ангола мазамбик сантоме мың тоғыз төңкерістен кейін тәуелсіздіктерін алды әне қалампыр төңкерісі отыз төртінші сұрақ кәрі немесе мәңгі ұстаз деген есім берілген ежелгі қытай данышпаны ло ци мың тоғыз жүз елу төртінші жылы кореяны екіге бөлу декларациясы қабылданды женевада ежелгі қытайдағы тарихи жазбалар кітабының авторы Циматиан. еуропада біздің заманымызда бұрынғы екі мыңыншы жылдардың алғашқы өркениет қалыптасқан арал «Крит» мың тоғыз жүз елуінші жылдары және де мың тоғыз жылдардың бірінші жартысында әлеуметтік мемлекет саяси тән болды ақш пен батыс еуропаға отыз тоғызыншы сұрақ ганнибал қауіпіне қарсы ұмтылатын қаншалықты батыл болса да сол қауіп қатерліс езе білетін соншалықты сақ оның еңсесі түсіп шаршаған немесе рухы түсіп қалжыраған кезі болған емес деп жазған рим тарихшысы тит ливий қырқыншы мың тоғыз жылы уранның бөлшектеуіштің тізбектік реакциясы идеясын қалыптастырды ферма мың қарашада сұлтанның жазғы сарайы гюльхана алдында халыққа жарияланды жарық жарлық пруссия аумағы кейбір герман мемлекеттерінің жерлері қосылғаннан кейін рейнен неманға дейінгі жерді одақ құрылды солтүстік германдық 1711-1718 жылы арабтар гибрал арқылы жолы болды испанияны 19 шы ғасырдың соңына қытай жерлерін талан жасалуды англия билік жүргізді колунда солтүстік францияның бовезен аймағында шаруалар көтерілісін басқарды гелом кал алғашқы телеграфтық желісін жасаған өнертапқыш морзе 1930 тоғыз жылы ашық жорық деп аталатын жұмыссыз шеру болған ел қытай 1915 жылдың 22 екінші германияның ипр қаласына химиялық қаруды қолданудың салдарынан 15 мың адам зардап шегіп бес мыңы қайтыс болды 1938 тоғыз бойынша германияға қосылған облыс сулет елуінші 20 жиырмасыншы ғасырдың соңында подернизм сәулетшілерінің бірі Миссон Дер роф сақтар тайпалы туралы жазба деректер қалдырған ежелгі суретші зерттеушілер геродод срабон қырғыз қайсақтарының қысы жазы бірдей тұра беретін бірден бір баспаны киіз боп болып табылады деп жазған неміс қалымы фон шварц 1917 тоғыз орынбордағы бірінші торғай обыстық сез мұслымандар үйімні атынан делегаттар қатысқан өңірлер татарстан башқұртстан өзбекстан қазақстанда мың тоғыз жүз ектен, 1990 жылы қаңтардың аралығында құрылған партиялар және қазақстанның азаматтық партиясы қазақстанның республикалық халық партиясы қазақстан аграрлық партиясы отан республикалық партиясы елу бесінші сұрақ ежелгі мысырлықтардың діни наным сенімдері бойынша табынған құдайлары тот амон ра хапи елу алтыншы сұрақ хет патшасы тарабанның кезінде орын алған саяси жағдайлар мемлекет астанасының хату саған көшірілді кіші азияның көп жерлері бағындырылды хет мемлекеті күшейді 18-ші ғасырда француз буржуазиялық революциясының нәтижелері абсолюттік билік құлатылды үндістан пәкістан соғысының себептері кашмир ауданында даулы мәселе туындады кемализмнің негізгі принциптері ұлтшылдық этатизм республикалық ла... латизм алпысыншы сұрақ мың тоғыз жылдары италиядан да орын алған саяси жағдайлар үкімет отставкаға кетті дучи аталған ұлттық фашистік партия құрылды вектор эман Бүліт тараптық ұстанды алпыс бірінші сұрақ компартияның мың тоғыз жүз жиырма жетінші жылы өткен он бесінші жезі ауыл шаруашылығы ұжымдастыру бағытын жариялады осылай өркенетті корпораттарлар қоғам құру идеясы ксро социализм құрылысының құрамдас бөлігіне айналды ауылда корпоративтік қозғалыстың даму барысында ертік дербестік материалдық мүдделік шаруалар корпорациясының бұрынғы қарапайым формалардың дәстүрі мен басқа да факторларға назар аудару қажет деп саналды яғни вбк ның екінші және он бесінші съезінде алпыс екінші сұрағымыз мың тоғыз жылдың қарашада ұжымдастыру міндеті туралы ұлы бетбұрыс жылы мақаласын жариялаған саяси қайраткер сталин қазақстанда кіші қазанмен және ұжымдастырумен қатар белсенді жүргізілген науқан ауыл шаруашылық өнімдерін дайындау 64 төртінші сұрақ аштық және де оның себептері туралы жазылған бесеудің хаты жолданды галашикинге ұжымдастыру саясатына қарсы ұйымдастырған көтеріліс саны үш жүз германия алғаш рет ипр қаласында химиялық қару қолданды мың тоғыз жүз жылдың жиырма екінші сәуірінде мың тоғыз тамызда неміс әскерлері шлифен жоспарына сәйкес баса көктеп кірді болгарияға бірінші дүниежүзілік соғыс жылдарында англия алғаш рет танкілерді қолданған шайқас сомма мың тоғыз жүз он сегізінші жылдың он бірінші қарашасы германия және оның одақтастары қол қойды компен орманда жетпісінші сұрақ бірінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы екі миллионнан астам адам қатысқан ірі шайқастардың бірі марна шайқасы құрметті әріптестер бүгінгі біздің бірінші нұсқа бойынша талдап шықтық осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер каналға тіркеуді ұмытпаңыздар келесі видеода екінші нұсқаны салатын боламын сау болыңыздар